10-ші тамыз Абай күні, яғни ақылдың даналықтың күні. Абай қазақ болып жаралған халықтардың рухани қағбасы. Бұл күні облыс жұртшылығы ақын ескерткішіне гүл шоғын қойып рухына тағзым етті. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп. Абай хақымның бай мұрасы пәлсапасы, терең ойлары асқақтай бермек. Абай тағылымына тағзым ету рухани жаңғырудың үлкен кезеңі. Өңір жұртшылығы ақын ескерткіші алдына келіп, ұлттың мызғымас бәйтерегі болған дана Абайдың ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Абай дана ақын, ол өз шығармаларымен қазақ халқының ақыл ой, жан мен жүрек қазынасын байытқан, әлемдік өркениеттен ой борын алған резонанстық тұлға. Халқымыздың темір қазығы болған ұлы Абай сол бәйтерекке өзімен қоса туған ұлтында өрлетіп отыр. Абайдың айтқан ғой, жасында ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұр тексермедім. Ер жеткен соң түспеді ұсыма, қолымды мезгілінен кешірмедім деп. Ғылым таппай мақтан ба, орын таппай баптан ба, құмарлап шаттан ба, бес нәрсеге асық бол, бес нәрседен қашық бол дейді. Осының барлығы қазақ елінің көркеюіне арналған, оқысын, білім алсын, ғылым алсын деп айтқан Абай. Міне сондықтан сол осы келіп тұрған қауымдар жаңа гүл қойшоғы бұл Абайға тағзым жасау, Абайға мойындау Абайды. Абай әлемдік деңгейдегі ұлы ғұлама, жаңа Абай осылай ғұлама болып жүре береді, жаңа тұра береді. Ескерткіш алаңында Абай өлеңдері шырқалды. Өңір өнерпаздары ұлы ақынның халық арасына кең таралған шығармаларынан үзінді оқыды. Айта кетейік, биыл дана Абайдың туғанына 179 жыл толды. Әйгерім Тоқпанқызы, Евгений Олейник, Ертіс ақпарат.